Сәлеметсіздер ма, құрметті студенттер, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы атомдық эмиссиялық спектроскопия. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты атомдық эмиссиялық спектроскопия ұғымын қалыптастыру, студенттерді эксперименттік дағдыларын дамытуды жалғастыру, спектрді тіркеудің тәсілдерін танып білу. Атомдық эмиссиялық спектроскопия бұл әдіс 1860 жылы пайда болды. Әдісі негіз қалаушылар Киргов және Бунзен. Әдістің принципі үлгі жоғарғы температураның пайда болатын қозғау көзіне енгізіледі. Бұл жағдайда келесі процестер бірінен соң бірін орналады. Үлгідегі булану, булану өнімдерін атомизациялау, қалыптасқан атомдарды қоздыру, қоздырылған атомдар арқылы жарықтың сәулеленуі және радиацияны анықтау болып табылады. Заттардың сәулелену спектрін ауыз схемасы. Атомдық спектрдің пайда болуы күшті қозу көздерінің әсерінен атомдардың валенттілігі электрондары энергияның жоғарғы деңгейіне ауысады. Өте қысқа уақытқа дейін атом өзігінен қалыпты немесе төменгі қуат күйіне оралады. Өздеріңіз көріп тұрғандай энергияның ауысуы қозғалатын күйлер және негізгі жағдайы берілген. Бірдей энергиямен бірге кванттардың жиынтығы бір спектральды сызықты береді. Радиацияның толқындық саны спектрлік терминдердің айырмашылығымен анықталады. R – іргелі физикалық тұрақты мәндерді біріктіретін Ридберга тұрақтысы. N1 және N – негізгі электрон кванттық саны. Осылайша электрон өзінің қалыпты күйіне келгенде әр түрлі өтулерге сәйкес спектрде бір қатар сызықтар пайда болады. Атомдық эмиссиялық спектроскопияның негізгі құрылғылары, спектральды талдаулардың барлық құрылғылары келесі негізгі компоненттерге ие: қозу көзі, дисперсиялық құрылғы, радиациялық жазу бірлігі. Атомдық сәулелену спектрометрінің блок схемасы, қозу көзі, дисперсі элемент және радиациялық анализатор. Атомизатор жоғарғы атмосфераға атомизация мен қозу бір мезгілде пайда болады. Жалын сынаманың ертіндісі жалынға шашылып, термиялық қозғалатын атомдардың нәтижесінде пайда болатын радиация тікелей өлшенуі мүмкін. Газ оттықтың жалыны оңай қозғалатын элементтерді сілтілік және сілтілік жер металдарды анықтау үшін қолданылады. Аналитикаға арналған тікелей инжекторлық қыздырғыш. Жалынды фотометрия, боялуы метал тұзы, мысалға натрий, калий, цезий. Натрий бізде алтын сары жалын түске боялады, кальций мен цезий күлгін жалын түске, литий қызғылт қызыл жалын түске. Кейбір элементтердің фотометрия әдісі арқылы анықталған жалын ұзындықтары берілген. Назар аударыңыздар. Электрлік доға қатты үлгілерді талдауға арналған 5000-6000 градус температураға жетеді. Разряд 2 электрод арасында, яғни 1 сантиметр аралыққа дейін өтеді. Жоғарғы электрод бұл темірдің өткір бағанасы немесе спектрлік таза графит. Доғаның кемшіліктеріне келетін болсақ, электродтардың жарқырауы салдарынан спектрдегі қатты фон, талданатын үлгінің айтарлықтай бұзылуы, үнемі қайталанатын қозу шарттары. Доғада барлық элементтердің спектрін алуға болады. Доғаның қыздырылуы кезінде электродтар балқиды, немесе сынама буланады және доға плазмасында қозғалады. Тұрақты тоқ доғаның көмегімен элементтердің анықтаудың сезімталдығы берілген. Назар аударыңыздар.
ұшқын шағылыс ұсыған кезде температура 7000-12000 градусқа дейін барады және барлық элементтердің қозуы жүреді. Ұшқынның разряд ұзақтығы кішкентай, сондықтан разрядта аз мөлшерде зат булануы мүмкін. Осы себепті анықтаудың сезімталдығы доғаның әдісімен салыстырғанда азаяды, бірақ фондық болмауы нәтижесінде дәлдігін қамтамасыз етеді. Ұшқын разряды іш жүзінде зерттеліп жатқан үлгіні бұзбайды, ол доғалдың ұшынан тиімді ерекшеленеді. Индуктивті байланысқан плазма атомдардың ең заманауи көзі, аэрозоль түріндегі сұйық үлгі орталық түтік арқылы беріледі. Плазма ұшқын ағуынан туындайды. Индуктивті байланысқан плазма атомизатор жалыны. Дисперсивті элемент қозғалатын атомдардың сәулеленуін спектрге бөледі, құрылғының аналитикалық мүмкіндіктері мен шешілуін анықтайды, яғни тығыз толқын ұзындығы бар екі спектральды сызықты бөліп бөленуі мүмкін. Спектрлік құрылғыларға арналған призмалардың шыныдан дайындайды. Спектрдің көрінетін және инфрақызыл диапазондарында пайдалану үшін, немесе кварц спектрін ультракүлгін бөлігі үшін қолданылады. Дифракциондық торлар мөлдір бөлімдерден, ашық емес бос орындардан тұрады. Жарықтың параллель сәулелері спектрлік ыдырайтын торға бағытталған. Спектрді тіркеудің үш тәсілі бар: визуальды, фотографиялық және фотоэлектрлік. Бірдей түсетін жарық ағындарының қарқындылығының теңдігі немесе теңсіздігін орнатуға болады. Құрылғыларда стилоскоптар үлгідегі спектрдің кез келген жолын байқай аласыз және оны стандартты элемент сызықтың қарқындылығымен көзбен салыстыра аласыз. Қарқындылыққа сәйкес келетін және стандартты үлгідегі элементтердің мазмұнын білетін сызықтарды тауып, үлгідегі элементтердің мазмұнын бағалай аласыз. Бұл әдіс болаттардың жартылай сандық талдау үшін қолданылады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, әмбебап стилоскоп. Назар аударыңыздар. Фотографиялық әдіс әмбебап. Фотосурет тақтайшасындағы көріністен кейін бекітіліп спектрдің бейнесін бірдей биіктіктегі спектральды сызықтар түрінде қолданылады. Сонымен бірге үлгідегі барлық компоненттердің желілері тіркеледі. Бір фотопластинка бірнеше үлгілердің спектрін суретке түсіруі мүмкін. Фотоэлектрлік регистрация жарық ағынының фотоэлементтер, фотодиодтар, фотоматилдер арқылы электр сигналын айналады. Электр сигналының шамасын жарық ағынының қарқындылығына пропорционалды, сондан кейін электрлік сигнал күшейтіледі және рекордерге өтеді. Бір айналы спектрометрлерде бір шығыс қимасы және бір фотоэлемент әр түрлі ұзындықтағы толқын жарығы шығысқа қарай беттейді. Фотоэлектрлік мультипликатор динодты берілген, көріп тұрсыздар. Фотонодты өлшеуіш және ұнтақ материалдардың, яғни металдардың қорытпаларды, майларды және басқа сұйықтарды талдау үшін қолданылатын доғалдық эмиссиялық спектроскопия. Спектрометр оптима. Атомдық эмиссиялық спектроскопия әдісінің мүмкіндіктері, яғни сезімталдық 10-нан 8-ге дейін салмағы бойынша 10 және 7% атомдық әдісіне байланысты. Атомдық әдісіне концентрация ауқымы салмағы бойынша 10 және 1%-ке дейін. Бірнеше элемент әдісі бір уақытта 15-20 элементке дейін. Экспрестілік және сапалы талдауда кеңінен қолданылады. Бекіту сұрақтары: атомдық спектрді пайда болуы, атомдық эмиссиялық спектроскопияның негізін қалаушылар, спектральды талдаудың барлық құрылғылары қандай негізгі компоненттерге ие. Назарларыңызға рахмет.